Енді Астана Павлодар арасында ұшақпен қатынауға болады. Бүгін алғашқы әуе рейсі Елордадан Ертіс Баян өңіріне ұшты. Әуе маршруттың жиілігі аптасына 4 рет. Билет құнының 50% мемлекет тарапынан субсидияланады. Жолаушы өз қалтасынан 10,000 теңге шығындайды. Астанада қызым тұрады. Соған қонақ қабырғам өте жайлы, жақсы отырдық. Тамаша жетіп қалдық. Осындай рейстің ашылғанына өте қуаныштымыз.